Балалар әдебиетінің бүгіні мен болашағына қатысты мәселені студиямызға келген жазушы Зәуре Төрехан мен әрі қарай жалғастырсақ. Зәуре ханым, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Алғашқы сұрақ, осы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Қазақстанда балалар кітапханасы бағдарламасы енгізілді. Сіздің ойынша бұл бағдарламаның нәтижесі қандай? Негізі бар ғой, менің ойымша бұл өте керемет бағдарлама. Неге десеңіз, мысалы, кітап оқу дегеніміз енді дағды ғой. Мысалы, велосипед тебу, домбыра тартып үйрену деген сияқты. Тура сондай кітап оқып үйрену да, кітапқа баулу да, ол да дағды. Оны да үйрету керек. Мысалы, шетелдің америкалардың зерттеулеріне үңіліп қарасақ, балалар, мысалға, 5 жасқа дейін, миының 85-90% дамып үлгереді екен. Осы уақытта оқымаған ата-аналар, мысалы баламен кітап оқымаған ата-аналар, қалып қойды десек те болады. Сондықтан баланың енді кітап баулуға дағдысын үйретуге деген сияқты, соны қалай қалыптастыру керек, оны енді қоғам еншісінде деп айтуға болады. Себебі балабақшадағы, мысалы, тәрбиешілер, мұғалімдермен, кітапханашылар, оларға енді бір қор керек қой, қалай үйретеді дегендей. Баланың қызықтыру үшін осындай қордың маңызы өте жоғары. Сондықтан балалар кітапханасы бізге ол өте қажетті нәрсе. Ондай жаңағы тәжірибе туралы мен жақындағанда Мексиканың бір баспагерімен сөйлестім. Олар да осылай мемлекет қорды жинақтап, әрбір балаға ай сайын, мысалға, үйіне кітап жеткізіп тұрады екен. Өте қызық екен. Ал біздегі балалар әдебиетінің дамуы кенжелеу дейді, бұның себебі неде деп ойлайсыз? Енді біз бәрімізде білеміз, мысалы, шетелдің балалар әдебиетінің жаңағы деңгейі қаншалықты жоғары деңгейде екен, және бізде неге ол ондай төмен деңгейде екен, бәрімізге белгілі. Неге олай болып қалыптасқан? Себебі оларда балаға жына кітап оқыту мәдениеті өте жоғары. Мысалы, егер Испания мен Ресейді алатын болсақ, оларда 60% бала күнделікті кітап оқиды екен. Ал Ұлыбританияда бұл көрсеткіш сәл төмендеу, 52% дейді. Басқа елдерде, мысалы, Түркия елінде бір бала жылына 6 кітап оқиды екен. Ал Германияда бұл көрсеткіш одан да төмен, 1,5 кітап бір балаға, иә. Сонда Қазақстанда бұл деңгейдің қандай екенін біз білмейміз нақты, бірақ менің ойымша бір 40% шамасында шығар енді. Осы баланы кітапқа қалай үйрету керек, соны цифрлы заманда біз қалай жаңағы баланы кітапқа қызықтырамыз деген сияқты осындай ойлар бізге жаңағы жүктелген, және біз осыны әрине жүзеге асыруымыз керек. Қалай қызықшылығы? Енді бар ғой, иллюстрация, суреттер. Иә, міндетті түрде иллюстрация, суреттері, сапалы, керемет жаңағы мәтін болу керек. Содан кейін баламен интерактивті кітап оқу керек. Яғни, жай ғана кітап оқи салмай, оның мағынасы неде, оның сюжеттік желісі қандай, оның бас кейіпкері саған несімен ұнады деген сияқты, несімен ұнамады. Яғни, критикалық ойлауды дамыту керек. Сол кезде балаға ол қызық болады. Ал қазіргі таңда балаларға арналған басылымдар, түрлі көркем суреттер бар еңбектер жарыққа шығуда. Сапасы қалай олардың? Біздің деңгей әлі төмендеу, себебі бізде ортан қол... Дүкен сөрелерінде қазақстандық авторлары көп пе кітаптар? Ондай кітаптары көп деп айта алмаймыз. Бар болған, мысалы, жақындағына Нұрдаулет Ақыш деген балалар секциясының басшысы, осы жазушылар одағында, балалар әдебиетінің тарихы деген 2 томдық кітапты шығарған. Сонда тәуелсіздік жылдарында пайда болған балалар жазушылары 20 шақты бір содан асатындай деңгейде, бірақ осы біздердің балалар жазушыларының, қаламгерлерінің жарнамасы аз. Және ол бізде, мысалы, кітап шығып жатса, бір 500-1000 жарым дана шығады. Ол әрең дегенде бір жылда әрең дегенде сатылады. Сонда баспалар оны сатып алғысы келмейді. Себебі бізде сұраныс аз, кітапқа сұраныс аз. Ал сұраныстың аздығы ол жарнаманың аздығы деп білемін. Зәуре ханым, сұхбатыңызға рахмет. Рахмет. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.